India и Туркменистан. Катар Диваш from India. Елу келгенин салмак дарежеси финал алдырында кызыл мурчтагы боксчу. Я Бахадыр Алдияр жеңісімен қуанта білді. Ал енді біз келесі жекпе-жекке келесі салмаққа ойсамыз. Катар Диваш, Үндістан және оның қарсыласы Абдулла Ходжаев, түркмен боксшы. Стапалова Евгения ханым рефери рингтегі түркмен боксшы мінекей Ходжаев Абдулла. Елу келі салмақ дәрежесіндегі қазір чемпионды анықтаймыз. Катар Диваш тағы бір Үндістан елінің өкілі. Жалпы бүгіндікке 46 келі салмақтағы тамда бір джеш өз салмағында чемпион болды. 48 келіде Бахадыр Алдияр Қазақстан чемпион. Енді 50 келіде екі үміткер, бірі үндістандық, бірі түркмен жігіті. Одан кейін 52 келіде Төлебек Нұрасыл Джумаев Амантурға қарсы, қырғыз жігітіне қарсы шаршалаңға шығады. Жалпы оңай жекпе-жек жоқ, барлығы да тартысты, барлығы да өте қызық өтеді. Оның бір себебі бұл финал. Қарсыластардың деңгейі де бір-біріне тең сай келеді. Сол себепті әрбір жекпе-жекте бір екі жақты шешім деген сияқты төрешілердің де шешімге барып жатқанын естіп отырмыз. Катар Диваш қызыл бұрышта және Ходжаев Абдулла көк бұрышта түркмен боксшысы. Катар Диваш, Ходжаев Абдулла арасындағы жекпе-жек басталды. Алғашқы раунд. Үнді боксшысы Катар Диваш мінекей бергі жақта қызыл жейдеде. Абдулла болса көк жейдеде. Түркменстан деп мінекей жанкүйерлер өз отандастарын қолдауда. Енді жанкүйерлер болғандарына жанкүйерлер жоқ. Бұл спортшылар өзге салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен өз отандастарын қолдайды. Енді түркмен боксшыларынан жалпы тағы да Даянч Тұрдыныпесов деген боксшы бар. Ол жоғары салмақ, яғни 63 келіде шаршы алаңға шығады. Арраз Ахмади деген қырғыз боксшысына қарсы. Сонымен болды, түркмен боксшыларынан екеу ғана. Апперкот бірақ тиіп жатқан жоқ, жөнді. Тамаша соққы мінекей жағынан тартып кеп жіберді. Әдемі соққы жасай алды. Катар Диваш әзірге сенімдірек көрінеді. Катар Диваш мына дене тұрқы жағынан алып қарасақ та қадыр нокдаун тіпті Шестопалова Евгения өзі кібіртіктеп қалды. Ойланып екі ойлы болып нокдаун ашайын ба ашпайын ба деген сияқты. Жақсы астынан көтеріп апперкоттарды өте орынды жасап жатыр. Катар Диваш себебі түркмен жігіті тым басын төмен түсіріп алған, басын көтермейді. Ал бұл раунд енді Катар Диваш бір ауыздан 10-9 қып жапқан шығар деген ой қалыптасады. Енді 2 минут бойы өзінің мықтылығын көрсетті. Дене тұрқы жағынан, шымырлығы жағынан да алда тұр. Машығы қарым қабілеті жағынан да мықтырақ екенін дәлелдеді. 10-9 дәп солай айтқанымыз айдай келді. Венгрия, Ирак, Марокко, Таиланд, Біріккен Араб Әмірліктерінің өкілдері 5 төреші рингтегі барлығы да бір ауыздан Катар Дивашқа беріп отыр.
Ал енді екінші раунд. Абдулла Ходжаев пен Катары Диваш арасындағы жекпе-жек. Бүйірден, іштен көп соққыларды дартып жатыр Катары Диваш. Тамашам Никитарда соққы. Жалпы енді мына түркмен боксшыларына өзіндік үлесін қосып жүрген түркмен боксшыларының осында бір жетістікке жетуіне септігін тигізіп жүрген мамандардың бірі де бірегейі бұл қазақ азаматы екенін енді айта отырайық. Мақтанышпен, яғни Түркменстан республикасының осы бокс жасөспірімдер құрамасының бас бапкері бұл Теңілбек Жұмағұлов есімді азамат. Ақтауда қарт Каспийдің жағасында оқыған, елімізде жерімізде. Енді осы күндері Түркменстан боксшыларын тәрбиелеумен, солардың дайындығымен айналысады. Жаңа айттық қой, 2-1 боксшысы жас өспірімдер арасында мінекей финалға шығып отыр. Оның бірі жеңіп жатыр. Теңілбек Жұмағұлов. Жастар мен жас өспірімдер тобын алып келіп, қазір өзінің туған жерінде Қазақстанда жақсы нәтиже көрсетуде. Бұл раундта тәмам. Бұл раундта тағы да Катары Диваш басымдыққа ие болып отыр. 10-9 дәп солай айнаға тез қайталануы ұпай сандарының барлығы да бір ауыздан басымдықты үнді жігітіне берген екен. Түркмен жігітіне, иә. Түзетуіңізге кетейік. Катары Дивашқа берген, ал Ходжаев Абдулла түркмен боксшысы. Бірақ көп соққыны өткізіп қойды. Ходжаев басын тым төмен түсіріп алуда. Басын көтеріп жатқан жоқ. Соның салдарынан көп соққыны өткізуде. Ал енді шешуші раунд. Тағы да неге асынан жоғары қаратып қаншама соққыларды дартты Катары Диваш. Нокдаунда орын алу мүмкін бұл раундта. Ескерту. Ходжаевқа басты тым төмен түсіруге болмайтындығы жайлы. Тағы да мінекей жақсы бір соққы дартты Катары Диваш. Уақыт өткен сайын өзінің мықтылығын дәлелдей түсуде. Сондықтан бұл жұптың жеңімпазы кім екенін енді біліп отырмыз, болжап отырмыз. Қорған сәтсін таңдаған, қасына келіп барып соққы жасауға тырысып жатыр, бірақ сол қасына жетемін дегенше өзі қанша соққы қабылдауда. Ал үнділіктер мықтылықтарын тағын дәлелдеуде. Қыздары да, мінекей жігіттері де жақсы дайындықпен келгені көрініп тұр. От секундтай уақыт қалды. Ходжаевқа тағы да бір ескерту. Түркменстан жанкүйерлері қайтадан өзінің азаматтарына қолдау көрсетуде. Ходжаев Абдулла алайда енді күміс жүлдеге қанағат тұтады. Себебі шамасы жетпеді, Катары Диваш өзінің мықтылығын көрсетті.
Ол раундта да енді 10-9-дан еншілеген шығар деген ойдамыз. Демек, бір ауыздан ешқандай күмәнсіз лайықты таза жеңіс Катери Диваштың еншісіне бұйырып отыр. Ходжаев Абдалла. Бүгін жаршаланға шығатын екі түркмен боксшысының бірі күміс медальға ие болатын шығар. Ал енді Таянч Дурдунепецев 63 келіде мүмкіндікке ие болады. Оның қарсыласы қырғызшықты Арваз Ахмади. Е, бір ауыздан барлығы да бір пікірге тоқталды төрешілер қауымы. Катере Диваш айқын басымдықпен таза жеңіске қол жеткізді. Катере Диваш.